Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде спорттайын бағдарламасы. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз грек-рим күресінен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Демеу Жадраев. Демеу Жадраев Париж күмісін олжалағанда барша жанкүйер бөркін аспанға атып қуанды. Қуанатын себеп болды ғой. Біраз жылдан бері жерлестеріміздің әлем чемпионаттарында жолы болмай келген жетісулық балуанның осы жетістігіне дейін грек-рим күресінен тек Алмат Кебіспаев 2011 жылы күміс жүлде еншілеген болатын. Ақтық айқаста тек сәттілік жетіспеді. Әйтпесе алтын алатында қауқарым бар еді демеудің өзі. Демеу, енді әлем чемпионатында өзіңізді бүкіл жанкүйері болды. Сіздің жаңағы алған күміс жүлдеңіз тәуелсіз Қазақстан еліміздегі осы барлық жүлдесінің ішінде осы 20-шы болды. Дегенмен енді алтын алатындай да мүмкіндік болған сияқты сізде. Иә, алтын алатын мүмкіндік болды. Финалға шыққанда сәл қобалжу болды. Финалға шыққанда үлкен жауапкершілік болды. Қазақстан еліміз, қазақтар осы алтын алса екен деп бәріміз жылағасақ, басымыз қосылағасақ, жоғары жақта бәрі айтып жатады. Сол себепті өте қиын болды. Жауапкершілік қатты сезініп кеттім ғой мен сонда финал кезде. Сол кезде алдыңғы белдесудегідей күресе алмай қалдым. Асығыстық болды бір жағынан, тактикалық жағынан қателіктер кетті. Жалпы финал кезі жекпе-жекте қарсыласымды жеңуге менде мүмкіндік болды. Күш жағынан алсаңыз да, техника жағынан алсаңыз да, сол кішкене тактикалық қателіктердің салдарынан жеңіске жете алмай күміс алып қалдым. Оның өзі енді үлкен жетістік. 2011 жылдан бері бізде үлкен жетістік болмаған сияқты грек-рим күресінде. Әттеген ай деген бір тұстары болады ғой, демек осы сіздің Рио олимпиадасынан көпшілік сізді күтіп еді, сізді бозкілемнен көргісі келіп еді. Сіз қарсыласыңыз сол салмақта Чухаловты жеңіп, жаттығу кезінде де таза жеңген деп естіп жатамыз. Сол Риоға бармаған себебіңіз бір бар ма, бір өкпеңіз бір? Ең бірінші 2016 жылы Қазақстанның алдында мен жарақат алып қалдым. Ең бас себебі осы. Содан кейін барып 2015 жылы Лас-Вегас қаласында әлем чемпионатында лицензияға жақын қалғанбыз. Сол өзімнен сол жерде де өзіме сенімсіз болып қалдым. Серік балуан деген, ол Серік балуан олимпиадан чемпион болып Риода. Сол балуанға бір балл алып қой айырмашылығымен есе жіберіп қойған. Сол кезде үлкен мүмкіндігім болған менде. Сол жерде лицензия ала алмағаннан кейін келесі жылы бәріміз 2016 жылы Қазақстан чемпионы күресу керек болды бәрімізге. Сол кезде күрес алмай қалдым, сол жарақат алып қалдым жаттығудың алдында. Демеу Жазиралы Жаркент өңірінің тумасы. Нұрбақыт Теңізбаевтай мықты спорт шыққан киелі Үшарал топырағынан. Күрес жалпы спортқа келуіне Нұрбақыттай ағасының ықпалы бар. Жалпы мұндағы жастардың көпшілігі Пекинде биіктен көрінген жерлестерін еліктейді. Олардың арманы Нұрбақыт Теңізбаевтай танымал атлет болу. Даңқты палуан ағасының жолын қусам деген сондай баланың бірі Демеу еді. Өздеріңізге жақсы таныс, еліміздің мықты даңқты балуанын бірі Нұрбақыт ағамыз Теңізбаев. Сол жақта ең бірінші күрестің әліппесін ең бірі сол кісі бастап, сол кісі жоңары жетістіктерге жетіп жатты. Енді үйде әңгіме болады, әңгіме болған кезде әңгіме барысында еститінбіз таяғы осылай бізге жақын болып келеді, бір жақ туыс болып, аталас ағайындас болып, ағайындас кісілердің баласы болып. Содан кейін осылай ағаң бар деп маған да құлақтандырып жүрді. Осындай спортшы Алматыда, осына ең бірінші Юншада, Азияға баратын кезде көретін салмақ болып сөйтіп жүрген. Сол кезде қызық болатын бізге ол кісінің келгені, ауылға ары бері көшелерде жүргені еститінбіз бала кезде. Содан мен де күреске барсам деп. Екеуміз мына Панфилов ауданы Шарал деген ауылда бізде Жұмахан деген бапкеріміз болған. Бізден кейін Демеу, тағы да басқа да мықты-мықты жігіттер болды, ел дос деген жігіттер, Бақыт деген, бәрі сол жерде барып дайындалған болатын. Одан өсе келе осы Талдықорғанда облыстық спортқа дарынды балалар интернат мектебінде оқыды. Ол жерде де біраз шыңдалды, дайындалды деп айтуға болады. Демеудің енді жақсы қасиеттері Құдайға шүкір мақтап та айтуға болады. Өйткені мұндай үлкен биік әлемдік аренаға шығу ол көп еңбекті, шыдамдылықты талап етеді ғой. Сондай қасиеттердің біразы бар оның бойында. Сол еңбегімен, өзінің шыдамдылығымен, мына жеңіске деген құлшынысымен алдыға қойған мақсатына жету үшін қаншама еңбек етті. Әзірге дейін бұл тоқтамайтын балады. Қандай жаттығуға барсаң да жаттығуды екі есе істейді. Мысалы
бапкердің тапсырған тапсырмасын одан артық мен істейтін бала. Құдайға шүкір, енді осында үлкен жетістікке жетіп жатыр. Соның бәрі еңбектің, сонда өзінің бойындағы жақсы қасиеттерінің бірі деп айтуға болады. Өйткені спортта мына режим дейді. Сол режимде де өте жақсы ұстайтын бала. Кешке жақын мысалы ерте ұйықтау, тренировкаға ерте бару. Иә, одан басқа мына кітап оқу, сондай жақтарға өте қатты көңіл бөлетін бала. Өзінің сол жаңағы адам мен сыйластығы дейді, ол жағын да жақсылап айтып кетуге болады. Парижге апаратын ұзақ жолдың басы міне осы спорт мекемесінен бастау алған. Демеу Жадыраев 7-ші сыныптан кейін Талдықорғандағы облыстық спортқа дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына түсті. Мұндағы білікті бапкерлерден тәлім алды, шеберлігін шыңдады. Қазір енді Шаралдық балуан өз оқыған мектеп-интернатының осындағы жеткіншектердің мақтанышына айналды. Демеу енді өзі өте еңбекқор, өте сабақ жағынан өте тәрбиелі, алғашқы келгенде жылдан бастап, оқудан бастап ол өз көшеде білді, тазалығы, және әрдайым өзінің ашықтығы, шындылығы, бір өтірік айту деген сөз жоқ, сол жағынан өзі жақсы әсер еткізіп, бүкіл мұғалімдерге де ұнады. Үздік, иә? Үздік болды, иә. Соған байланысты мінекей бұжа қаншама жаңағы белесен өттік, жарыстардан өттік, сол бірге дайындалып, бірге осы залда міне жаттығу жасап, ең алғашқы жаттығуды осы жерден бастағанбыз. Осы жерде қаншама еңбек етіп тер төктік. Демеуге мен өзім үмітім зор болатын. Мен де демеу ағам сияқты, Париж қаласында екінші мынандай, мен де демеу ағам сияқты мықты азамат болғым келеді. Осы залда дайындалған, мен де осы залдан дайындалып, мықты олимпиада чемпион болғым келеді, үлкен азамат болғым келеді. Демеу ағам сол күмісін алтынға айландырсын ба деген ойда мен. Демеу Талдықалаға келген сайын өзінің екінші үйі болған интернатына асығады. Балғын спортшыларға өз көрген білгенін айтады. Көзінде оты бар жастармен тәжірибесімен бөліседі. Жігіттер, біз спорт болғаннан кейін ең бірінші күн тәртібі болады. Мысалы өздерің интернатта оқып жатсыңдар спорт мектебінде. Бұл спорт мектебі деген санаулы балалар ғана, дарындылар оқитын жер. Осы жерде оқып жүрген деген қуаныңдар, осындай жағдайларың бар, осындай кілемдерің бар. Бағана темір күш, физикалық дайындық жасайтын жағдайларың бар, осындай мықты-мықты жаттықтырушылар ағаларың бар, тренерлерің бар міне. Бір жақтарға екінші әкелерің мысалы, сендер үшін осылар, сендер үшін апайлардан дұрыс естейтін осы кісілер, жақсы болсаңдар да, жаман болсаңыздар да, осы кісілер ең бірінші басты сөз естейтіндер. Сол үшін ең бастысы күн тәртібін дұрыс ұстануымыз керек, ерте жатуымыз керек. Ерте жатсаңдар, өздерің денелерің жақсы тынығады да, ертеңгі күнге дайын боласыңдар. Ал егер кеш жататын болсаңдар, бағанағыдай дұрыс тынықпай қаласыңдар, жаттығу ойдағыдай болмай қалады, сабақта ұйықтап отыруларың мүмкін, сабақты да жібермеу керек, сабақ өзімізге керек болады, спорттан кейінгі өмір бар. Сол үшін ең бастысы қазір сабақтарын жақсы оқуларың керек, ағайларың не айтады, сол тапсырманы орындауларың керек. Дәулен Жұмағазиев демеудің спорт пен өмірде қатар жүрген бауырының бірі. Еркін күрестен әлем біріншілігінде биіктен көрінген палуан досының жолына үлкен үмітпен қарайды. Айтуынша, демеудің алар асуы әлі алда. Демеу екеуміз жас кезімізден бір бірімізді білеміз. Демеу Талдықорғанда интернатта оқыды, мен құрдасым ғой. Ол Талдықорғанда интернатта оқыды, мен Алматыда интернатта оқыдым. Сол жас кезімізден білеміз. Жас кезімізден ол палуанды жас кезінен қарасаңыздар өте еңбекқор, өте андай кілемге шыққанда андай қазақтың батырлары сияқты барын салып күреседі. Әрбір белдесуін қараңыздар. Бір өкінішті жағдай болды. Олимпиаданың алдында олимпиадаға қатты барғысы келді. Енді бауырым көнді. Күнде жаттығуда көрем. Барын салып Қазақстан чемпионатына дайындалып жатады. Сол жерде көз алдымда мен айттым, осындай бір 2 метрді жерде схваткасын қарап отырмын, күресін Қазақстан чемпионы алды, қолын шынтағын шығарып ап. Сол кезде андай қараңызшы, андай батыр мінезі да, қолы шығып кетіп айналып жатса да барып шыдап тұр да, кәдімгідей скорый келгенше 2 сағаттай скорый күтті, пока андай кептеліспен келгенше соғанға дейін қолын шығып кетті, сонымен шыдап жатты. Сол кезде андай оның іштей анандай намысшыл, жігерлі екенін көресіздер да. Андай былай айтады ғой, орысша айтқанда характер дейді, характер өте характер мықты палуандар. Одан кейінгі белдесуін қараң, одан және Лас-Вегастағы белдесуін қараңыздар. Уже әлем чемпионы, олимпиада чемпионымен тең дәрежеде өнер көрсетті. Негізінде ол схваткіні ұтуға да болар еді да, олимпиаданың алдындағы. Одан кейін қазір соңғы Парижде өткен әлем чемпионатын алатын болсақ, ол жерде мысалы демеу қазақтың батыры болды. Демеу жаңағы жерде күресін көрсеңіздер финалға дейін барын салды. Әр белдесу қиын болды.
ол қалай айтсақ болады, біздің Қазақстанның Алматы облысының батыры, Қазақстанның және Алматы облысының батыры десек болады, артық айтқан емес. Демеу әлем чемпионатындағы күміспен қатар 2015 жылы Азия біріншілігінің қола жүлдесінде қанжығасына байлады. Оның қоржынында үлкен сайыстардан олимпиада медалі ғана жоқ. Демеу бұл олқылықтың орнын толтырам дейді. Енді жетісулық балуан Токио олимпиадасына тыңғылықты дайындықты бастамақшы. Ал оның алдында іріктеу сындары секілді бірнеше бәсеке бар. Олимпиада алтын алу қазақты жақсылыққа атамыз өзі айтты. Қашан аласыңдар дейді да бізге. Көрген сайын өзі ұят болды ол кісілерден. Енді Аллах бақ берсе соңынан деп үміттенеміз енді олимпиаданы алтын алуға. Мен жалпы дайындық қой, енді Азия ойындары бар, Азия чемпионаттары бар. Күндегі қатардағы жарыстар өте көп. Барлығына дайын болуымыз керек. Барлығына еліміздің көк байрағын көтеруіміз керек. Еліміздің сенімін ақтауымыз керек. Қазаққа алтын сыйлағымыз керек. Қатты армандаймын мен соны. Алла бармақтай бақ берсе соны. Нәсіп етсе екен бізге, елімізге, жерімізге. Бәріміз сол үшін жұмыс істейміз еліміз болып. Осы ағайларымыз бар, жаттықтырушыларымыз бар, жеке бапкерлеріміз бар. Демеуді баяғыдан білеміз, оның өте еңбекқор мінезі бар, жеңіске құштарлығы өте мықты балуан, намысы бойында, сондай намысты қолдан бермейтін балуан. Әр оның кездесуі тартысты өтеді, ешқашан да жеңісті қолдан бермейді, сондай өте еңбекқор жігіт. Адамгершілігі де мол, бәр достарының арасында бәрінде өте сыйлы, сондай үлгі тұтатын балуан да жастар. Өзімізге біздерге қарап өскен балуан ғой, ол да бізде кезінде ол үлгі болды. Енді ол басқа жас балаларға қазір үлгі. Өте әлем чемпионатында күресін көрдім, өте жақсы керемет күрес көрсетті. Кішкене уақыт жетпей қалды демеуге. Әйтпесе ол жаңағы физикалық жағынан өте дайын мықты балуан. Ана неміс балуанын тағы да қосымша уақыт қосқанда ол тағы да шаршатып, неміс балуанын шаршатып тағы да жеңіске жетер еді. Сондай өте мықты балуан. Болашақта енді тағы да ода әлем чемпионаттары бар, Азия ойындары бар алдыда. Әлем жаңағы олимпиада ойындары бар. Содан үміт күтеміз. Бабына келсе ойлаймын ол бұдан да жоғары жетістікке жетеді деп. Алла қаласа мүмкін алтында бұйыру мүмкін. Бәрі еңбек еткенге байланысты ғой. Қалай еңбек етеді солай болады жетістікпен. Туған халқым жанкүйерлер барда бақыттымын дейді демеу. Олардың ыстық қолдауын спортшы әсіресе Парижден оралғанда қатты сезінген еді. Елім мен осы күміс медалыма бола мен қатты құрметтеп жатыр, көтеріп жатыр. Еліме мың да бір алғысын білдіремін. Халық болып, ел болып, жұрт болып, бәр тақымдарын қысып, тілектес болып, енді мынау күмісін саған алтын айналсын деген өзімнің ақ тілектерін білдіріп, ниеттерін білдіріп, маған тілеулестіктерін білдіріп жатыр елім бәрі. Бұл саған мотив дейді, стимул дейді да бұл күміс медаль алға дайындалуға. Енді бақыт санаймын өзімді, Аллаға шүкір. Демеудің ендігі мақсаты көтерілген биігінен төмендемеу. Арманым қазағыма олимпиада алтынын сыйлау дейді. Жерлесімізге бабыңмен бағың қатар шапсын дейміз.